Бұл енді жасанды интеллект бағытындағы нағыз технологиялық революция. Жай ғана мына видеоларды қараңыз. Бұл видеолардың барлығы жасанды интеллектпен құрастырылған. Бұл қазіргі таңда бүкіл әлемді дүрліктірген Sora AI технологиясы. Мәселен, бұл AI сіздің қалауыңыз бойынша жазылған кез келген сөздерден осындай жоғарғы сапалы видеолар жасай алады. Егер сен жасанды интеллектке былай деп жазып, нұсқау берсең, мысалға, «Ер адам сорлы далада ұшатын тарелканы жолықтырды» деп, онда саған осындай нәтиже береді. Бір анығы, бұл AI технологиясы көпшілікке қолжетімді болған кезде видео контент өнеркәсібі бұрынғыдай болмайды. Ал қазір не істеуге болады? Бұл технологияларды өз істерімізде қолдануды үйрену, сол арқылы өмірімізді жеңілдету, процесстерді арзандату және өзімізді шығармашылық бағытта дамыту. Яғни контенттің техникалық тұсын AI жасайтын болса, бізге нарықты түсіну, сезіну, бағыт беру, уақытымызды ойымыздағыдай дүние шығу үшін ғана арнау қалады. Жалпы, бұл технологиялар туралы сіз не ойлайсыз? Ойыңызды жаза кетіңіз.